жаңағы пайғамбарлардың айтқан әңгімесіне қатысты. Ол ертегі дегенге қатысты сендердің аргументтерің бар ма оған? Айтып тұр ғой саған, мұғжиза ол, соған сенеміз деп тұр бұл. Мұғжиза деген ол сенің айтатын сөзің, ол оның ертегі екенін өзгерте ме? Мысалы, мен ертөстіктің мұғжиза деп сенсем, ертөстік ертегі болмай қала ма не? Егер сен соған сенетін болсаң, сенің негізгі өмірлік бір ұстанымың... Жоқ, менің соған сенімім объективті түрде ертөстіктің ертегі екенін өзгерте ме, өзгертпей ме? Ол о баста ол ертегі деп таралған нәрсе ғой. Жоқ, ертегі екенін өзгерте ме, өзгертпей ме? Өзгертпейді сенікі. Дұрыс, өзгертпейді. Сендердікі де сол сияқты өзгертпейді. Егер сендердің айтып тұрған әңгімелеріңде сол жанрға тән элементтер болатын болса, тарихи ешқандай негізі жоқ болатын болса, оның сендер не деп сенгендерің оны өзгертпейді. Сен ана астыңдағы ешегіңде тұлпар деп сенсең, ол тұлпар болып кетпейді бәрібір. О баста сонда сен ойыңша дін ертегі болып басталған деген кеп тұр ма сонда? Ол ертегі қиссалардың негізінде шыққан ешқандай тарихи основасы жоқ. Қателесіп отырсың сен. Маған мысалы жарайды, сен маған жаңағы бір көне қиссаны ал да ертөстікпен айырмасын айтып берші екеуінің. Бұл жерде ертөстік ол ойдан құрастырылған екені барлық жерге мәлім ал. Сен енді ананың ойдан құрастырмағанына дәлел әкелші. Мысалы, Юнус пайғамбардың балықтың ішінде жүргені туралы дерек әкелші. Ертөстік екеуі салыстырды. Қара, жалпылама адам бір бітімгершілікке келіп, мынаны ертегі деп тапса, ол ертегі күйінде қалады. Сен ортасынан келіп оны... Олай шешілмейді. Олай шешілмейді құма. Сен сонда бәріміз соқта қара. Сонда бір есекке 10 адам жиналып алып, бұл есекті енді бұдан кейін ат деп сенеміз десе, ол есек өзгере ме? Өзгермейді ғой. Себебі есек дегеннің сипаттамасы бар. Есек деп кімді айтамыз дегеннің сипаттамасы бар. Түсінің ба? Сол сияқты ертегі деп кімді айтамыз дегеннің сипаттамасы бар. Сен қазір былай айтып отырсың. Қазір бүкіл әлем жиналып, бүгіннен бастап есекті ат деп айтамыз деді да. И ол әлем бір поколение өзгерді, екі поколение, бастапқы поколение ол қабылдамайды ат деп. Бірақ үшінші, төртінші поколение оны... Аты өзгергенмен заты өзгерді ме? Жоқ, тыңдасай. 3-4 поколениядан кейін біздің ұрпақтарымыздың бәрі есекті де атты да бәрін жалпылама ат деп кетеді. Красавчик, сен басын істейді екен ғой. Демек, жаңағы дін келгенде... Жоқ, молодец, енді қара. Сенің дін келгенге дейін ертегі болып жүрген бір әңгімелердің дін келгеннен кейін бұл ертегі емес деп поколение ауысып келіп, ертегі емес деп айтылып кеткен бұлай мүмкін деп тұрсың ғой, Жалпы сондай. Болды ғой. Адам өзгерді ғой. Сен жалпы біліп тұр. Енді қара, осы жерде мынандай нәрсе түйін дейсің да, бірақ нәрсе жалпы жарайды, о баста ертегіде басталды деп алайық та сенікімен. Қанша поколение өзгеріп, бұл адамдардың құндылығына айналып кетті да? Бәрекелді. Қараса енді, бұл нәрсе адамның құндылығына айналып кеткеннен кейін, сен қазір адамның құндылығын мазақтап, келеке мазақ ете алмайсың да? Енді бұл жерде сенің мысалыңда мынандай бір тесік қалып қалды. Сен бағана бүкіл адамзат деп айттың ғой, есекті ат деп кетсе. Яғни ол жерде альтернативный варианттар қалмай қалды. Ал сенің вариантыңда альтернативный ертегілер көп. Сондықтан да және ертегі деп аталатын жанрдың несі критерийлері де сақталып қалды, және оған альтернативный басқа ертегілер де көбейіп кетті. Сондықтан сендердің бір топ адамдардың жасаған дүниесі уже бүкіл адамзатқа жүретін терминді өзгертетін парадигма боламай қалды. Сенің ойыңша қазір бүкіл әлем бойынша ислам дінінде ертегі деген понятие хоть бір қоғамда болмаса бір жерде жалпы айтыла ма? Ол қазір өзің ойлап тауып тұрсың да, ертегі деп оны. Ондай мнение жоқ қой вообще. Ертегі деген жанр бар ғой, жанр, білесің бе? Енді ол кірмейді ғой оған. Жарайды, сенің пікірің бойынша о баста басталды деп алайық та. Соның белгілері болып тұрса да кірмей ме сонда? Кірмейді. Қоғам оны солай қабылдап алған болды. Кіргізе алмайсың сен оны.
кіргізесің. белгісі болса да. Жоқ, белгісі болса кіргізесің. Ол сенің Қазір қоғамда мына мемлекетте бүкіл дін өкілдерінің бәрін ертегі деп айтады деген жоқ қой. Сен қазір өзің ойдан пікір қалыптастырып тұрсың ғой ертегі деп. Дін өкілдері деп айтудың қажеті жоқ. Мен саған жанр дегенді айтып отырмын, түсінбейсің. Дінді? Жоқ, дінді. Жоқ, дінді дін деп қабылдайды, болды. Солай қабылдау керек. Діни кітаптар. Ешкім оны кіргізбейді неге? Ертегіге кіргізбейді. Ол жанрға да кіргізбейді. Олардың ашық ұстаным сенімдері сол. Жалпы әдебиет деген ғылым бар, иә? Сол қай жаққа кіргізеді сен дінді? Діни әдебиеттерді, діни мәтіндерді. Қайсына кіргізеді ол? Енді аузың естілмей жатырсақ. Әдебиет деген ғылымның саласы болатын болса, ол діни мәтіндерді қайсына кіргізеді енді онда? Дін түсінбедім, қалай дейсің, басын айтшы. Сен діни мәтіндердегі тылсым ғажайыптарды қай жаққа кіргізеді ол? Тарихи дүние ма, шығарма бола ма ол? Тарихи фактілер бола ма, тарихи көркем шығарма ма ол? Неге кіреді ол? Кіргізбесең оларға. Просто өздерінің сенім нанымдары деп қабылда болды. Шаяды кезің сені. Сен онда бит 86-шы жылы ғой деймін. Неден шыққан? Мектеп баспасынан шыққан ба? Біздің муфти Абсаттарға Дербісәл деген кісі болып еді, білесің ба? Иә. Сол кісінің араб әдебиеті деген кітабы бар. Сол кітапты саған іздеп көріп қарап көрші, өтініш. Сол араб әдебиеті деген кітаптың ішінде сол Құран нелер туралы айтады. Соны қарап көр. Жалпы жанр ретінде мен оны тарихи фактіге жатқыза алмайсың.